ассалаумағалейкум жиырма 24 kz арнасында компания жаңалықтары онымен таныстыратын асаубек айымбетов бүгінгі хабарымызда Мудс агенттігінің рейтингі бойынша қазақстан өзіктер қатарында инвесторлар жұмағы қазақстанда арнайы инвест орталық құрылды әлемдік мұнай бағасының төмендеуінен туындаған макроэкономикадағы қиындықтардан құтылудың ең жоғары мүмкіндіктері тмд елдерінің ішінде қазақстан мен әзірбайжанда мудс инвестор сервис рейтинг агенттігінің сарапшылары осындай пайдламға келді сарапшылардың пікірінше тмд елдеріндегі түйіткілі көп экономикалық ахуал алдағы он екі он сегіз ай ішінде сақталмақ ең бірінші кезекте бұл мұнай бағасы мен ресей рублінің құлдырауымен байланысты айта кетейік сарапшылардың сөзінше қазақстан әзірбайжан және ресейдегі мемлекеттік қарыздың ішкі жалпы өнімге қатынас көрсеткіші көп болғанымен мұнай нарығындағы тұрақсыздық пен геосаяси қиындықтар олардың несие активтеріне кері әсерін тигізуде бұдан өзге тмд ның үш елі қазақстан әзірбайжан және молдованың егеменді рейтинг болжамы тұрақты ал армения ресей украина мен беларусьте негативті болжам қалыптасқан бұдан өзге біздің еліміз экономикалық қиындықтар мен қаржылық қысымға қарамастан өз инвестициялық потенциалын арттыруда мамыр басында Қазақстан инвестициялар мен даму министрлігі жанынан инвесторларға арналған сервистік орталық ашылды инвестор сервис центрге шетел инвесторларына қолайлы болу үшін бір терезе қағидасы бойынша автоматтандырылған мемлекеттік қызмет көрсетуді сапалы және шедел алу үшін көмек көрсететін халыққа қызмет көрсету орталығының өкілі орналастырылды инвестор сервис центр инвесторлық орталық екі бағытта жұмыс істейді біріншіден бұл инвесторларға ақпаратты және кеңес беру инвесторлар жобаны жүзеге асыру мүмкіндіктері осы жөндегі ақпарат алады мемлекеттік қызметтерді алу яғни рұқсат құжаттары лицензиялар акт анықтама заңды тұлғаны тіркеу қызметтері де көрсетіледі жер учаскелерін алу учаскелер тіркеу секілді жұмыстардан бөлек мемлекеттік реестрде 700 қызмет түрі бар олар мемлекеттік органдармен жүзеге асырылады инвесторлар осы қызметтердің барлығын бір жерден алу үшін сервис орталық құрылды осы орталыққа келген инвестор жаңа мүмкіндіктер жайлы сондай ақ қай құжатты қандай мемлекеттік органға беру туралы толық мәлімет алады предоставляет его интересы и получает все необходимые документы сервистік орталықтағылар мұндай механизм инвесторлардың жұмысын жеңілдетіп әрі жеделдетіп қана қоймай салымдардан өте жылдам экономикалық тиімділікке ие болатын айтып отыр мемлекет үшін бұл бірінші кезекте өте пайдалы орталық астанада орналасқанымен мұнда қазақстанның кез келген аймағында жұмыс істеуге құлықты инвесторлар үшін кеңес көмек беріледі у нас есть сеть бізде желі бар бүгінгі күні әр министрлікте әрбір әкімдікте министр орынбасары мен әкім орынбасары деңгейіне дейінгі жауапты тұлғалар бөлініп қойған олардың саны төрт жүз адамға жетеді бұл қызметкерлер мемлекеттік қызметті алуға бағыт бағдар бермек бізде әрбір аймақта өз өкілдеріміз бар бүгінгі күні біз осы институтты дамыту үшін бүкіл әлемдік банкпен жұмыс жасаудамыз осындай жобаларды шетелде жүзеге асыру бойынша бізде мол тәжірибе бар осы тәжірибеге сүйене отырып осы орталықты аштық за рубежом и в принципе вы знаете мы сами изучали этот опыт қазақстандағы мемлекеттік қызмет реестрінде бүгінгі күні жеті жүзден астам қызмет түрі бар қарапайым анықтама алудан жер учаскесіне қатысты операциялар мен құрылысқа лицензия алу секілді күрделі рұқсатнамалар да беріледі жаңадан келген инвесторлар біздің еліміздегі экономиканың жай жапсарын білмейді ал сервистік орталық болса шетелдік бизнес өкілдеріне үлкен мүмкіндік береді орталық екі мың он төртінші жылдың маусым айында өткен шетелдік инвесторлар кеңесінен кейін құрылды бұл кеңес жыл сайын қазақстан президентінің төрағалығымен өтеді в государства елбасының тапсырмасына сай осы жылдың басынан бері бұл орталық институтты басым жобаларға қызмет көрсетіп келеді екі мың он жылдан бастап ол барлық инвесторларға қызмет көрсете бастайды біз қазіргі уақытта бүкіл бүкіләлемдік банк сарапшыларымен бірге жұмыс жасаудамыз еске салайық 2013 жылы біздің елімізге тартылған тікелей шетелдік инвестициялар 180 млрд долларды құрады бұл көрсеткіш рекордты болып саналады Бүкіл банктың банктің бағалауынша дo рейтингінде қазақстан 189 елдің ішін елдің ішінен орыннан көрінген ал инвесторларға жасалып жатқан жағдайлардан соң салым көлемі арта түсуі тиіс бұл отандық шенеуніктердің берген есебі Компания жалықтар мен таныстырған Асаубега Ембетіп 24 кезет арнасында келесе 100-кенші аман сау болыңыздар.